Шардарада браконьерлер су қорықшыларына шабуыл жасады. Таңата су айдынын бақылауға шыққан 6 қызметкерді заңсыз балық аулаған ұйымдасқан топ оларды соққыға шыққан. Зардап шеккен су қорықшылары оқиғаға байланысты полиция қызметкерлеріне жедел хабар береді. Неге екені белгісіз, тәртіп сақшылары бұл бассыздыққа бейжай қарап оқиға орнына келмеген. Браконьерлер болған оқиғаны жедел біздің редакцияға баяндаған су қорықшылары ахуалдың мән-жайын айтып берді. Бұл бассыздық Шардара су қоймасында орын алған алғашқы жағдай емес. Естеріңізде болса, ағымдағы жылдың 18 ақпан күні ұйымдасқан бір топ браконьерлер балықтардың олдырық шашатын мезгілінде де заңға бағынбастан су қорықшыларына шабуыл жасаған болатын. Су қорықшылары күн сайын дәл осы заңды белшесінен басқандармен күресіп әлек. Сан артпаса, кемімей отыр. Себеп белгісіз. Атқарылып жатқан жұмыстардың аздығынан ба, әлде тым әлсіз заңның салдарынан ба, әйтеуір браконьерлердің өз заңдары бар. Енді міне, тағы да су қорықшылардың негізгі жұмысынан да сескенбей, керісінше, қарсы тұрып, күресуге шыққан. Тіпті күш көрсетеді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың алғашқы жолдауында айтылғандай, ұйымдасқан қылмыстың тағы бір түрі браконьерлердің проблемасын көтерген болатын. Бұл мәселеге байланысты мемлекет басшысы үкіметке 2 ай ішінде тиісті заңнаманы қатайту үшін шұғыл шаралар қабылдауды тапсырған болатын. Шардара су қоймасында орын алған кезекті оқиға елімізде браконьерлердің мәселесі өршіп тұрғандығын тағы бір дәлелдеді. Заң бұзушылар ондағы су қорықшыларына шабуыл жасап, тіпті өмірлеріне қауіп төндіретін әрекетке дейін барған. Ал бұл оқиға 14 қыркүйек күні таң манаура батқан сәтте орын алған. Жібер, жағадан жібер. Түс. Жібер жағадан. Бүгін таңғысын төрттер шамасында екі қайық рейдке шыққанбыз, 6 бала болды. Сонымен мынау төртінші учаскеге барып едік, бір қайық қашты, Шардара балықтың территориясына кірді. Артынан қуып кірді, бұл жерде тартыс болды енді, жерде ұрыс болып. Ол жерден шықтық, төртінші учаскенің арғы басына баратыр едік. Ол жақта винсовхоз 1-2 корейский деген ауылдардың балықшылары, шамамен 30 шақты жігіт, 10 шақты қайық қашты, арқаларынан қудық. Сон жағаға бардық, жағаға барған кезде сол видеомен түсіріп барғанбыз, сон видео түсіріп барғанымызды көріп, қайтып видеоны әкеліңдер деп бізді қуып келді. Қайтып қуып кеп қайықтарымыз соғып, моторларымыз соғып звондадық. Олар неге жетісай бетке бір больница өтесіңдер, сол жерде күтеміз деді. Ал жерге біз барамадық, сумен қайтып өзіміздің жататын орнымызға келдік. Біз рейдке баратқанда олар суда жүр екен да, 8-10 қайық болып кетті. Біз шықтық, қолап шықтық, сөйтіп бір қайығы қап кеткен екен да, сол қайыққа баратқан едік. Олар қайтып топталып шықты да, 8-9 қайық болып сол жерде бәрі соққыға алды да балдарды. Егізгі су жоң болды. Постоянно істеген ғой ол. Постоянно келіп жатқан жағдай, біздің күшіміз жетпейді да әліміз. Олар көпшілік, бізде аз. Қайықтың соқты су атқан кезде байқаусызда жаңа браконьерлердің ескегі тиіп кетті. Содан жарақаттандым кішкене. Кемі ол жерде 6-7 қайықпен жүреді. Әр қайықта 2 бала, 3 бала, кейбіреуінде 4 баладан жүреді ол жерде. Қалтасының қамын ойлаған браконьерлердің бойына жеңіл жолмен пайда табу күнделікті істеріне айналған дейді мұндағы қызметкерлер. Ерекше атап өтетін жайт, аталмыш оқиға орын алған кезде жедел түрде аймақтық полиция бөлімшесіне қоңырау шалған, бірақ көмек жоқ. Жергілікті полиция қызметкерлері қарасын да көрсетпеген. Бензин болмайды дейді, кейде қайық жоқ дейді, сондай мәселелерін айтады дейді. Бүгін барамыз деген, бірақ ешқандай хабар болған жоқ. Мәселе айтылып ақ келеді. Браконьерлердің санын азайту мақсатында бірқатар жұмыстарда атқарылып жүр. Бірақ олар өз әсерін бермеуде. Шындығына келгенде Шардара су қоймасы 4 бөлікке бөлініп, олар табиғат пайдаланушыларына жалға берілген.
Олар бүгінде су маржандарын экспорттаумен қатар қорғауға да аянбай қызмет етіп келеді. Мәселен, Шардара су қоймасының 3 бірдей учаскесі Хамид селолық тұтыну кооперативінің қарамағында. Онда қазір 18 су қорықшы жұмыс істейді. Жыл басынан бері мұндағы су қорықшыларының жұмыстары нәтижесі бойынша браконьерлерге 9 қылмыстық іс пен 80-нен астам әкімшілік жаза қолданған. Бірақ аз мөлшерде айыппұл төлеп, қайта сол іспен айналысатын талай браконьерлер жүр. Бұл оқиғаға күн сайын көзбен көріп жүрген су қорықшылары куә. Браконьерлер жылдан жылға бізде тоқтап атқан жоқ. Бара-бара олар ұстаймыз, ұстап апарып тапсырамыз ровда. Тиісті орындарға апарамыз, бірақ сол күйінде ертесіне жүре береді олар. Заңды шара қолдану керек, бізге қосымша күштер керек. Дәл осылай бара берсе бұл балық қалмайды көлде. Видеоға түсірсек, олар видео бізді жаңа біледі, өздерінің сондай заңсыздық істеп жатқанын біледі, бірақ сол видеоны құрту амалын жасайды олар. Суға түсіріп жіберіп балдарды. Жа бүгінгідей жағдай телефондарын суға түсіріп сондай сияқты жағдайлар болады. Олар біліп алған ғой әбден уже. 2,5 жыл бұрын жүргеннен, одан алдында солай болған. Қатаң заң шара қолданбаған екен, олар бізден еркінсіз бізді көргенде бізді табиғат қорғау инспекторы екенімізді білсе де бізге мойынсынбай. Олар істеп жүрген тірліктерін постоянно істегісі келе береді. Үйтіп қалыптасып қанына сіңіп қалған олардың. Күнде осы браконьерлермен кездесу, солармен алысып не қылу. Ол үшін қосымша күштер керек. Біздің арқамыздан да көптеген мемлекет қызметкерлері жұмыс істеу керек. Біздің ұсталып алып барған қайықтардың іздеу сұрағы жоқ, ешқандай апарып бересің, сонымен бітеді де өзі. Ар жағы не болғанын, олардың қандай жаза қолданып жатқанын білмейміз олардың. Ішкі істер қызметкерлерінен бізге күш керек осы жұмысқа. Сонымен оқиға орнына арнайы барған Айғақ телеарнасының түсірілім тобы су қорықшыларымен бірге бақылау жұмыстарына қатысты. Сүрлім барысында тағы да бір топ браконьерлердің заңсыз әрекетінің үстінен дөп түсті. Мен екі жүгін түсіп алып, қай заводтан рұқсат көрсіз бе? Мынау Шардарабал. Шардарада тұрамын ғой. Шардара су қоймасының маңында 10-ға жуық елді мекен орналасқан. Заңсыз балық аулауды кәсіп қылғандардың басым бөлігі де осы ауылдың азаматтары екенін айтады су қорықшылары. Су қоймасы маңындағы елді мекеннің кез келгеніне кіріп аралай қалсаңыз, кезекті жорығына ауын әзірлеп, қайығын қамдап жатқандарды көруге болады. Ал арқасын кеңге жайып жүргендердің әрекетіне көз жұма қарау сыбайластықтың салдары секілді. Қалай десек те, заңға қайшы әрекетке барғандар жазаланбай, қанжығасын жеңіл жолмен майлағандар тайраңдап жүре берсе, ұйымдасқан қылмыстық топтың тамырына балта шабылмас. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында браконьерлікпен күресуді еліміздегі өзекті мәселе деп атап өтті. Үкіметке заңнаманы күшейту бойынша да тапсырмалар жүктеді емес пе? Ал біздегі құқық қорғау органдары осыдан кейін шұғыл шараларды қабылдамаса, ұлттық байлығымыз табиғатымызға деген аяусыздық азаймасы анық. Тоғжан Нарбай, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.